Құлпынай мен таңқор айда сырттан тасымай өзіміз өсіргеніміз жақсы әрине. Әйтпесе басқан айтпай қой, қымыздың өзін шетелден алдыруға көшіппіз. Былтыр елге 4000 тоннадан аса қымыз кірген. Оның басым бөлігі Ресейден жеткізіліпті. Ол жақта башқұрт ағайындар бар, қырғыз ағайындардан да Алатаудан асып 500 тоннадан әкеліпті. Енді беларусьтер де бізге 2 тонна қымыз беріп жіберген. Сөйтіп сырттан қандай қымыз келіп жатыр? Өзіміздікін неге менсінбей қалдық? Өзеге қол жайымыздың жөні қалай? Мәселенің аужайын тілшіміз Нұрғанат Қанапиядан білейік. Қымыздың бірнеше түрі бар. Балғымыз, құнанғымыз, дөненғымыз деп жіліктеп жатамыз. Дайындау тәсіліне уақытына қарай аталады. Ал қазір ішіп жүргеніміз қайғымыз. Кейде қаладағы ағайынның сатып алған сусынға көңілі толмай жататыны рас. Мен жақтан ұнамайды маған бұл жақын қымызды. Ауыл жақтан жіберген ғой. Иә, Катонғараевтан ғана ішем. Көп жерде таба алмайсың ғой таза қымызды. Холодильникте тұрса ішеміз, холодильникте болмаса ішпейміз. А бағасы қалай деп ойлайсыз? Нормальный. Жақсы қымызды таппайсың да? Мен өзім тұрақты алып жүретін жақсы қымызым бар осы Астанада. Сапиевкадан бір ағамыз бар. Сол кісінікі қыста болмай қалады, әйтпесе постоянно ішіп тұрамыз. Әрине, әркімнің талғамы әртүрлі. Оның үстіне қазіргі нарық заманында бабаларымыздан қалған тәртіпті сақтауға уақыт та тар шығар. Дегенмен мамандар қымыздың бабын келтіру үшін табиғи бұйымдарды қолдану керек дейді. Тап таза қымыз ішіп көріңіздер, немесе бір күннен кейін жаңа бөтелкеде қымыз ішіп көріңіздер, қандай дәм береді. Себебі ол реакцияға түскенде ана пластмастың бойындағы барлық дәмді өзіне тартып алады. Мына қымыздың бір нәзік жері осындай. Сіз жай ғана холодильниктің мұзатқыштың ішіне қымызды қойып қойыңызшы, ол қасындағы тұрған ет, май бәрінің дәмін өзіне тартып алады. Ауылдық жерлерде мысалы жаңа жаңарқан айтып жатырмыз, мына қымыз жасау мәдениеті сақталынған жерлерде, иә, олар көбіде істеп отыр. Сол үшін қымыз жақсы. Пластмассаға сақталған жаңағындай 5 литрлік торсықтарда сақталған қымызды шама келгенше алмай ақ қойған дұрыс. Өйткені аузы мықты, ұзаққа сақталады дейді да, жаңа газын шығарып 5 литрлік баклажка дейміз ғой, соларға құйып сақтайды. Бұл енді жоқтың амалы. Ал шама келсе жылы орап жаңағы көбідің өзінде сақтасын, болмаса сабаға сақтасын. Енді тері саба табылмаса, мына брезент бар, қымыз сақтау үшін соны тауып алса, бір 200 литрлік күбі жаңағы үлкен мес жасап қойып, жылылап, әдемілеп, жаңағы қойдың жабағы жүнімен тонға орап сақтаса, қатырмай сақтаса. Былтыр Ресейге 2760 тонна қымыз экспортталды, ал импорт көлемі 2 есе артық. Оның ішінде Ресей мен Қырғызстанның үлесі жоғары. Бұлардың басым бөлігі құтыдағы қымыз. Дегенмен дүкенде тұрған қымыздың бәрі табиғи өнім деуге келмейді. Дәмдеуіш қосып дәмін қымызға ұқсатып қоятындар көп. Мамандар әсіресе сырттан келген қымызды алғанда абайлауға кеңес береді. Мен дәмін көрген бетте бірден айтқан, мынау ешқандай жылқының сүті емес деп ше. Оның құрамында ең құрмаса 5-10% бие сүті де жоқ. Ол жерде облегченный коровье молоко дейді, жеңілдетілген кепкен бие сүті. Ол былайша айтқанда Беларусьтан кеп тұрған 1%-тік сиыр сүтінен біздің мына тандем деген сусынды жасайды ғой, соған мед деп қояды ғой, мысалы квас, медовый квас деп. Соны екеуін бір бірін араластырыңыз да ішіңізші. Өйткені екеуінің құрамында концентрат болғаннан кейін адам бір ішкеннен оны тоқтамай іше бергісі келеді. Бірақ та ол ашытылған сүтта оны ешқандай денсаулыққа пайдасы жоқ. Қымызға сүт немесе су қосылған түсіне қарап айыруға болады. Ол үшін дәмін татудың қажеті жоқ. Таза қымыз көгеріп тұрады дейді маман. Қымызға түрлі қоспа қосып жаңағы тан деген секілді, тандем деген секілді, сосын кейін күріштің суын қосатындар бар, ешкінің сүтін қосатындар бар. Бірден байқауға болады, сүт қосқан қымыз сарғыш болады. Мысалы шұбатты көрсеңіздер, әппақ болады шұбат. Шұбат өте әппақ болады. Ал қымыз менен шұбатты қатар қойған кезде қымыз көкшілдеу, шұбат өте әппақ болады. Ал енді сиырдың сүтімен қымызды қойған кезде қымыз әппақ, сиырдың сүті сарғыш болады. Сонда қымыз мына сүт қосқан қымыз сарғыш болып тұрады. Ол бірден білінеді. Ал қымыздың өзі көкшілдеу болады. Қымызды көбірек пісу қажет. Мамандар көбіне арша, қайың мен үйеңкіден жасаған жөн дейді. Ал шын ыдысқа бойындағы газ әбден сейілген соң құю керек. Себебі уақыт өте іштегі газ шөлмекті жарып жіберуі мүмкін. Нұрқанат Қанапия, Артур Гашняков, Ақылбек Есімсейітов, 24 кезет.